автомобиль доға бойымен қозғалып және оның жылдамдығы өзгермеген уақытта автомобильдің үдеу векторы доға қисығы центріне бағытталған осындай үдеуді центрге тартқыш үдеу деп атайды автомобиль түзу сызық бойымен қозғалған уақытта центрге тартқыш үдеу жоғалады жүргізуші газ басқышынан басқан уақытта үдеу векторы пайда болады ол автомобиль қозғалысы бағытында әсер етеді жылдамдық векторы шамасының артуынан туындаған үдеу векторы жанама үдеу деп аталады себебі ол қозғалыс траекториясына жанама бойымен бағытталады автомобиль доға бойымен қозғалған уақытта центрге тартқыш үдеу пайда болады автомобиль үдеуі центрге тартқыш және жанама үдеу векторларының қосындысы болып табылады